Ұлыбритания да президент Дональд Трамптың сапары жаппай наразылық шерулерімен есте қалатын болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, оған қатысушылардың саны 250 мыңнан асып кеткен. Адамдардың барлығы ағы башына наразылығын үн парақшалардан бастап, сайқымазақ бейнелермен жеткізуге тырысады. Шаһарда қыңыр Трампты кескіндеген алып шар орнатылды. Кей жүргізушілер Тереза Мэй үкіметінің отставкаға кетуін талап етіп, елдің евроодақтан шығу процесін тоқтатуға шақырды. Сондықтан АқШ президенті мұндай топтармен кездесіп, ыңғайсыз жағдайға тап болмас үшін шаһар ішінде тікұшақпен жүр. Ұлыбританияға бейсенбі күні жұмыс сапармен келген Дональд Трамп ел премьері Тереза Мэймен кездесіп, екі мемлекеттің түрлі саладағы ынтымақтастығын талқылады. Кеше ақ үй басшысын жұбайымен бірге Ұлыбритания патшайымы Елизавета II қабылдады. Кездесу Виндзор қамалында өтті. Айта кетейік, патшайым таққа отырғаннан бері АқШ-тың осымен 12-ші президентін өз сарайында қабылдап отыр.